Қайырлы күн, құрметті түлектер, ұстаздар және оқушылар. Бұл кешке келгеніңе достар, қатарынан алды бол көшті бастар. Биіктерден әрдайым көріне бер, иесі болашақтың сендер жастар дей отырып, бүгінгі түлектер кездесуін ашық деп жариялаймыз. Қош келдіңіздер, құрметті түлектер. Сіздерді ду қол шапалақпен сахна төріне түлектерді ортаға шақырамыз. Бәрекелді, қош келдіңдер бірінші кезекте құрметті түлектер, алдыңғы уақыттарын қиып, біз ұшқан яғни тағзым атты түлектер кездесуіне қош келіп отырсыңдар. Бірінші кезекте көңіл күйлері қалай? Жақсы ма бәрі? Иә, барлығы керемет. Шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Мектеп салынып қалыппыз енді. Тамаша. Енді байқап отырғандарыңыздай қазір енді көрермен қазіргі елімізде жағдайға байланысты кішкене қиындықтар туындап жатыр. Оған түсіністікпен қарауларыңызды сұраймыз. Дей тұрғанмен де қазір бізде прямой эфир болып жатыр. Teams платформасында. Өздерің білесіңдер, шет жағасын көрдіңдер. Енді ол жақта қазір оқушылар, одан бөлек ұстаздар қауымы, ата-аналар қауымы барлығын тамашалап отыр. Ол жерде қазір сұрақтар сіздерге қойылатын болады. Сол сұрақтарға барынша ашық, шынайы жауап берсеңіздер, сіздерден, ендеше бірінші сұрақ енді өзімнен болсын. Бірінші сұрақ. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектебі деген кезде ең бірінші естеріңізге не түседі? Қандай жалпы ассоциация болады сендердің осы Назарбаев мектебі жайлы? Суматипа. Барлықтарыңызға сәлем, құрметті достар. Жалпы мектеп туралы естісем, ең бастысы есіме келетін ол әрбір өткізген қызықты сәттерім. Мектепте суматив каналында дайындықтар, немесе мұғалімнің артынан жүгіргендеріміз біздің страницаларды жазу үшін мысалы. Одан бөлек тағы да біздің осы сахнаға шығып көңіл ойнайтын ойындарымыз, немесе әрбір күнделікті, әрбір понедельник күндері сайын бізде болатын линейкалар жайлы. Осының бәрі әрине еске түседі. Сабақтан, екінші, үшінші сабақтан 5-10 минут бұрын сынып шығып кетіп асханаға жүгіретін кездеріміз. Соның бәрі әрине біздің жанымызда жүрегімізге қатты батып қалған. Сондықтан да әрбір мектеп жайлы ойлаған сайын мектепке қайтқымыз келіп тұрады. Бұрын мүмкін ондай болмаған шығар, мектеп кезінде жалпы мектепті сағынбаймыз деген ойлар болған. Кейбіреуімізде, мысалы өзімде де сондай болған. Бірақ қазіргі таңда уақыт өте бізге көрініп отыр. Уақыт өткеннен кейін мектепті қатысамын. Әрбір бір қандай да бір мүмкіндік болса да мектепке қайта оралуға тырысып жүрміз. Өз басым мектепте трехразовое питание, біздің дастархан басында сыныптастарымызбен бірге отырып, әңгіме айтқанымыз, және де шкафчиктардың алдында, дивандарда отырып, соңғы 12-ші сыныпта осындай көп болды. Жаңа кім қайда түседі, кім қайда барады, сондай уайымдар бір-бірімізбен бөлісіп, қуаныштарымызды бөлісіп, сондай кезеңдер еске түседі бірден. Нариман айтпақшы, осындай сәттерді еске түсіріп, мектепті сағынып жатырмыз, және де шыны керек. Осы 12-ші сыныпты бітірер алдында да мектепті сағынамыз деп ойлаған жоқпыз. Жақсы, тамаша. Енді қазір құрметті түлектер, сіздерден бір өтініш ретінде басынан бастап өткенде бір мәселеге байланысты айта өтейін. Бірінші кезекте қазір бізде түлектеріміз, оқушыларымыз қосылып жатыр барлығы прямой эфирге, тікелей эфирге. Соған байланысты қазір көптеген 10-шы, бізде 12 сыныптардан сұрақтар көп келуі мүмкін. Әсіресе оқуға түсу жайлы, емтихан жайлы, жалпы стресс дейді, күйзеліске, солармен қалай сіздер күресе білдіңдер деген сұрақтар келуі мүмкін. Соған байланысты сіздерден бірінші өздеріңіз жайлы таныстырып өтсеңіздер, қай университетте оқып жатсыздар қазіргі кезде, осы жерде қысқаша ақпарат беріп өтсеңіздер қазір. Менің есімім Луиза, мен Назарбаев университетінде медицина мектебінде бірінші курс
студентімін. Бәріне сәлем, менің атым Айдар. Мен Казахский британский технический университетте оқимын. Бизнес мектебінде, яғни финансыда. Менің атым көптеріңізге естіген шығар, есімім Нариман болады. Мен Словакия мемлекетінде Тренчин атындағы университетте оқимын. Мамандығым бойынша менеджмент, адами ресурстармен басқару. Менің есімім Ашыбекова Жанель. Мен қазіргі таңда Назарбаев университетінің инженерия және сандық технологиялар мектебінде оқимын. Бәріне сәлем, менің есімім Альбина. Мен де Мөлдір сияқты Қазақ техникалық университетінде оқимын, Алматы қаласындағы. Мамандығым, яғни финансы, бизнес мектебінде оқимын. Жақсы, тамаша. Ендеше мен өзімдегі сұрақтарға әзірге оқушылар сұрақтарын дайындағанша, мен өздерінің сұрақтарым бар еді, сол сұрақтарға кезек берсек, түлектерге сұрақ. Ең біріншінде оңай сұрақтардан бастайық. Алғашқы мұғаліміміздің есімін кім біледі? Иә, осы Ништаг әрине. Насихат ағай, математика. Жақсы. Осы Ништаг дегенде ең бірінші сұрағы сол математика болған. Бірақ Есепбай ағай есімі, иә, математика ең бірінші өткендіктен Есепбай ағайды атайлаған. Негізінде басында бірінші жылы берген мұғалімдер бізде соңында да сабақ берді, сол себепті. Мысалы, Зәуре апай, Роза апай, Жұлдыз Қозықханымнан айтуға болады. Біздің сыныпта ең бірінші сабақ қазақ тілі сабағы болатын. Бізде Мұқанова және Кежандарына деген сабақ берді. Бізде де ең бірінші сабақ бізде қазақ тілі болатын. Сол кезде бізде Жанерке Жандарына берген ең бірінші сабақты және де Асқар ағай айтқан. Бізде біз Альбина екеуміз бір сыныпта оқитынбыз. Жалпы бірінші сабақ математика болған. Сол кезде ең есте қаларлық нәрсе ол насихат ағайдың бізді кішкене қорқытқаны. Ол мектеп қиын болады. Біз оның үстіне бірінші поток болдық, бір қиын болады. Шыдаңдар деп бізді жаңа қорқытқаны, сол есте қалып қалды. Жақсы, енді бізде оқушылардан сұрақтар бар екен. Сол сұрақтарға кезек берейін. Бірінші сұрақ, мына жерде университетке түсу жайлы кеңестер жолдары. Бірден осы сұрақ қойыпты оқушымыз. Бірден төтесіне осы сұрақ қойған екен. Ең басты беретін кеңес ол ағылшынды жақсы оқу, яғни 9-шы сыныптан бастап, мысалы қазір 7-ші сыныптар, мен білетіндей 10-шы сыныптан бастап айлықты тапсырады. Бірақ та менің беретін кеңесім ертерек, как можно скорее дейді ғой, ертерек бастаған жөн деп ойлаймын. Себебі айлыстан, яғни қанша көп алатын болсаң, сонша да сенің мүмкіндіктерің жоғары болады. Келесі жөнінде ол SAT емтиханы, ол шетелге егер барып оқитын болсаңыздар, сол кезде SAT емтиханын міндетті түрде тапсыру керек, яғни оған да дайындық өте көп уақыт алады. Сол себепті осы екі емтиханға көп уақыт бөлуге кеңес беремін. Мен бөлтірген келесем, және мен беретін кеңесім ол қобалжымау. Яғни ең басынан бастап, 11-ші сынып болсын, 10-ші сыныптан бастап, өздеріңіздің түскілеріңіз келетін университетке дайындалу. Яғни мен өзім жатақханада тұрған болатын, жатақханада мен жанында Шынасы деген бала тұратын. Ол ең басынан бастап, сол Назарбаев университетіне түсемін деп, түнімен дайындалып, әрбір сабаққа зейінін қойып оқитын. Мен оның жанында сабақ мүлдем оқымайтын. Соның өзінде қазір Назарбаев университетінде бірінші курста оқып жатыр, және де осы бірінші семестрдің естігенім бойынша жақсы бітіріп жатыр. Енді сондай балалар болады. Кейбір адамдар болады, мысалы, оларда талант болады. Өздерінің қандай да бір сабақты болсын, таланты болады. Ол адамдарға айтатын тек қана жалқаланбау керек. Жалқалансаңыздар, жаңағыдай өздеріңізге көңіліңіздер салып қалады. Сондықтан да сіздерге тек қана өздеріңіздің мақсатыңыз бойынша жүргізгенді кеңес етіп айта аламын.
мен кеңес ретінде осы қазіргі әрбір күніңізді жоспарлауды ұсынамын. Себебі мысалға таңертең бір уақытта оянып, сол уақыт аралығында бір затпен айналысып, одан кейін басқа да өзіңіздің хоббиларға немесе басқа оқитын сабақтарыңызға уақыт арнағаныңыз деп ойлаймын. Себебі кейін мысалы адам егер де тек қана бір ғана бағытта дамитын болса, басқа бағыттар дамымайды. Сол себепті баланс болу керек деп айтамын. Және де тағы бір маңызды нәрсе, ол ешқашан да жалқау болмау. Себебі кейін осы өткізіп алған мүмкіндіктер жайлы өкінген кезде ең осы қалай айтсам болады, ең жүрекке қатты тиетіні ол осы еріншектіктің нәтижесінде өткізіп алған мүмкіндіктер. Сол себепті ешқашан да ерінбеңіздер, алға қойған мақсаттарыңызға жылжып отырыңыздар. Ең бастысы уайымдамаңдар, өздеріңе сеніңдер, сендердің қолдарынан бәрі келеді. Егер осындай мектепте оқып жатсаңдар, сендер міндетті түрде бір орыннан шығасыңдар деген үміттемін. Сол себепті ешқандай уайымдау керек жоқ. Бәріне сәттілік тілеймін. Тамаша, енді тағы да бір сұрақ келіп жатыр екен, енді орысша сұрақ. Сұрақты оқып өтейін сіздерге. Как вы выбирали, на какое направление будете поступать? Басында негізі мен химияны таңдаймын деп жүрдім да, химиядан менде былай болды. Математикадан да жақсы, химиядан да екеуім жақсы болды екеуіне де. Бірақ биология мен химия әрдайым бірге жүреді ғой негізінде. Биологияға дейін менде қатты қызығушылық болған жоқ, сол себептен мен математика болғандықтан математикаға барайын деп шештім. Оған да бірнеше факторлар әсер етеді, яғни таңдау жасағаныма. Біріншіден мүмкін мұғалімге байланысты, мұғалім қандай кеңес берсе, соның айтқан кеңесіне құлақ түріп, соны айтқан өзіне қарастырасыз сол бағытты. Жалпы мен математика таңдап, өзіме ұнайтын, жүрегім нені қалайды, соны таңдап, сол бағытқа барамын деп шештім. Яғни өздеріңіз тыңдаңдар негізінен. Ата-аналардың айтқанын тыңдаудың керегі жоқ енді. Егер сіздердің бағыттарың болмаса, өздеріне ұнамаса, онда таңдаудың керегі жоқ. Себебі қазір мен көптеген таныстарым бар, олар ата-аналардың айтқанындай оқуға түсіп алып, қазір оқу жатқан жоқ, яғни академиялық жыл дейді ғой, яғни гапиер алып, қазір мүмкін оқып жатқан жоқ. Сонда бір жылдарын бекер жоғалтып отыр. Сол себептен өздерінің қалайтын бір оқу орнына барғандарын жөн. Меніңше осы мамандық таңдаудағы ең басты нәрсе ол біріншіден өзіңізге сұрақ қою. Мен кім боламын? Болашақта өз-өзімді қалай көремін? Қандай компанияда елестеймін? Я болмаса қандай сферада өзімді көремін деген сияқты сұрақтарды басында қою керек. Одан кейін сол сұрақтарға жауап іздеу керек. Яғни менің мықты жақтарым, менің әлсіз жақтарым, мені не қызықтырады деген сияқты. Негізінде мен өзім маған мамандық қиын болды, себебі мектепте барлық сабақтарды мен бірдей жақсы көретінмін. Сол себепті таңдау маған өте қиын болды. Алайда 11-12 сыныпта физика, химия сабақтарын оқығаннан кейін маған өзіме осы химия мен физиканың осы екі саланың араласқаны, яғни химический инженерия дейді ғой, сол сала қызықтыратынын түсіндім. Сол себепті мен қазір chemical engineering оқимын. Енді мына жерде қыздар айтып жатыр ғой, өзіңді тыңдауың керек, өзің не қалағаныңды білуің керек. Негізі бұндай жаста, небәрі 17-18 жаста менің ойымша, сен болашақта кім болғың келген және не қалап тұрғаныңды кейде өзің білмей жатасың. Сондықтан андай болады ғой, негізі интернетте тесттер көп ондай. На профессию, на личность деген өздеріңіз іштеріңізден не қалап тұрғандарыңызды білмесеңіздер, онда сол жаңағы тесттерден көмек іздеп, сол жерлерде өзіңіздің кім екенін енді тура анықтамасаңыздар да бір бағдар ашып алсаңыздар, бір бағдар болады. Жалпы менің ойымша мамандық таңдау кезінде асығудың қажеті жоқ. Я білем, 10 сыныптан бастап бәрімізге ең бірінші жаңағы профильді сабағымыз таңдап. Бірақ соның өзінде де асықпау керек деп ойлаймын. Себебі әр адамның
мамандығы бойынша өзіне жақын болу керек. Әрбір демалыстарда немесе жаздарда жаңағы қосалқы жұмыс жасап көріңіздер. Мүмкін бір сала сіздерге ұнап қалады, сол сала бойынша оқығыңыз келеді. Немесе интернет арқылы, мысалы қазіргі таңда бізде болашағы мол деген IT саласы, яғни біздің мектептің өзінде де информатика пәнінен басталып, бәрі қызығып жатады. Себебі ол қазіргі таңда енді өзекті сала деп ойлаймын. Қазіргі кезде бізге кадрлар керек ол жерде. Сондықтан IT-ді бір қарап көруге болады. Оның ешқандай қиындығы жоқ. Интернетті ашып қарай беруге болады. Әрбір курстар, мысалы YouTube-тың өзінде де, немесе болмаса мұғалімдерден де сұрап алсаңыздар болады. Сол мұғалімдер бізге бұрын жаңағыдай интернет сабақтар бойынша, сол бойынша бізге курстар береді. Курстарды өтетінде, егер курстар ұнап жатқан болса, балалар өзінің бағыты бойынша сол курстарды жалғастырып кетеді. Сондықтан да аспауларыңыз сұраймын. Себебі мамандық ол өте маңызды зат. Ол бойынша сіздер өмір бақи сол мамандық бойынша жұмыс жасауларыңыз да мүмкін. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, егер сұрақтарыңыз болып жатса, Teams платформасында сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Енді келесі сұраққа кезек берейік. Келесі сұрақ: қандай мектеп оқиғасы сізді таныс заттарға жаңаша қарауға мәжбүр етті? Қандай мектеп оқиғасы сізді таныс заттарға жаңаша қарауға мәжбүр етті? Болды сонда оқиға? Ондай болған жоқ па? Жақсы. Келесі сұраққа көше берейік. Ойланғаныңызды жауап бересіздер деп ойладым. Қай мектеп мерекесі естеріңізде қалды? Наурызда біраз бәрі дауысы қалды, әрине. Жақсы. Так, келесі сұрақ онда. Осындай сұрақ бар екен, орысша сұрақ екен. Волновались ли вы, когда ждали ответы от университетов? Я вообще не волновался. Сол жайлы қысқаша айтып кетсеңіздер, қандай сезімде болдыңыздар? Жалпы мен өзім универден түскенімді 12-ші сыныптың ноябрь айында біліп қойған болатынмын. Өзім беріп қойған документтерді, маған ответ келуіне қатты қобалжыған жоқпын. Себебі басқа университеттерге де берем деген үміт болған көктем кезінде. Ал жаңағыдай Словакияға түсіп қойғаннан кейін ары қарай университеттерге немесе жаңағыдай басқа елдерге документтерді жіберу, ондай жаңағыдай өзімде не қайтып қалды деп айтып ғой, ондай ішіндегі желание болады ғой, желание қайтып қалды деп ойлаймын. В целом, подача в университет – это процесс такой долгий, поэтому туда люди, когда подают в университеты, они вкладывают ресурсы, то есть вы пишете мотивационные письма, собираете разные документы, поэтому да, конечно, в конце, в любом случае, я волновалась, когда получала результаты, потому что я туда столько вложила, столько времени потратила, и, конечно, будет грустно, если я получу не тот ответ, который я ожидаю, поэтому в большинстве случаев я получила офферы, поэтому в конце я осталась так как из-за карантина не отпустили. Но все же, да, волноваться это нормально, то есть это свойственно. Жауап шығатын кезде мен қатты қобалжыдым, яғни бір-екі рет, үш-төрт рет, көп рет түс көрдім. Яғни қобалжығаннан бір күн бұрын қатты қобалжығаннан ертеңгі күні негізі государственный гранттар бөлінеді ол определенный уақытта. Сол кезде шынымды айтсам түс көрдім, айтып шығайын, түсімде мен таңғы жатқан сағат 6-ларда ұйықтай алмай жаттым. Сол кезде ұйықтап қалған кезде түсіме менде қуанышты жағдай, яғни қуанып жатырмыз түсімізде. Как раз мені одноклассница Луиза бар, Айзат деген одноклассницаларыммен бәріміз бір-бірімізге қуанып, қайда түскенімізді айтып жатырмыз. Сол кезде мен түсімде бір анық есімде бар, айтқан КБТУ-ға түстім деп. Сөйтіп айтқаннан кейін мен осы сағат 6-7-лерде таң атқан кезде ғой, түсті көріп оянып кеттім, яғни білдім, яғни бәрі жақсы болатынын. Содан кейін барып жақсы ұйықтай бастадым.
Сол себептен осындай уайымдаған нәрселерде мүмкін түске кіріп жаңағы әртүрлі нәрселер көріне бастаған. Кейін ертеңгі күні жауапкершілікке шықтым. Барып отбасыма айттым, қуандым, түсім туралы айттым. Яғни айтып тұрғандай уайымдаудың керегі жоқ. Егер өзіңе сенімді болсаң, онда бәрі де болады, бәрі өз уақытымен, өз уақытында орындалады. Мен үшін осы кезең ең қобалжыған кезең болатын. Себебі сол күн, мысалы, результаттар шығар алдында біз сыныптастармен қыдырған болатынбыз. Олар мысалы тұрған кезде бір кезде айтады да, результаттар шықты деп, сол кезде өте қатты қобалжыған болатынмын. Олардың көбісі түсіп жатқан, бірақ менің онда мысалы мүмкін түспей қалатын шығармын деген ойлар пайда болды да. Сол үшін сол кезде үйге барып, ата-анамды жинап, дастархан басында результаттарды көруге асықтым. Сол кезде, енді ашқан кезде менде 2 университет болатын. Сол 2 университетке де қатты түскім келгендіктен, яғни қайсына түсетініне былай разница болмады. Сол себепті ашқан кезде 2 университетте қабылдаған болатын. Мен үшін ол ең бақытты сезімнің бірі болды. Сол себепті сіздерге де қобалжымауға, көбінесе өзіңіздерге сенуге кеңес беремін. Жақсы, рахмет жауаптарыңызға. Ортаға мен қазір мектебіміздің экс-президенті Уалиханды шақырып келіп отыр. Уалихан, енді бізде осы жылы жаңадан келген 7 сыныптың оқушылары бар. Енді барлығына қысқаша түрде өзіңіз таныстырып өтсеңіз, қай ұйымда оқып жатырсыз, қай мамандық дегендей қысқаша түрде. Саламатсыздар ма? Менің атым Әбіш Уалихан. Мен осы Назарбаев мектебінде 11-ші сыныпта президент болғам. Қазіргі кезде КРМУ, Қазақстан Ресей медициналық университетінде оқып жатырмын. Общий медицина факультетінде хирургия отделениесінде. Жақсы, енді ізін суытпай тағы да сұрақтарға кезек берейік. Прямой эфирде сұрақтар келіп жатыр екен. Какими достижениями в этой школе сильно гордитесь до сих пор? Бұл жерде мұғалімдерден де сұрақтар бар, оқушылардан да бар сұрақтар. Енді бір ауыз көп деп айтатын жетістіктердің бірі ол біріншіден президенттік, екіншіден жалпы ол әрдайымда барлық осы Назарбаев мектебінде оқыған балалардың аузынан шығады. Ол жалпы осы Назарбаев мектебінде оқу. Басқаларын білмеймін, енді өз басыма бұл үлкен бір жетістік болды, осы мектепке түсу, осындай осы жерде ұстаздардан білім алу дегендей. Сосын тағы да бір жетістік, ол мен спортпен жастайымда көп шұғылданатын, және осы мектептің атынан бір спорттық сайыстарға қатысып, солардан бірінші орын алғанға бір қатты қуанатын, әлі күнге есімде бар солар. Мен мектеп кезінде болған ең бір атаулы өзінің достижением, ол КВН ойындары, 2 жыл қатарынан КВН ойындарынан басшымда ол мен үшін қызық болатын, яғни КВН ойнау. Одан бөлек тағы да олимпиадаларға баратын сабақтардан, тілдік сабақтардан, орыс тілінен олимпиадалар баратын, ағылшын тілінен олимпиадаларға барған болатын. Одан енді қатты жүлделі орын алған жоқ, бірақ соның өзінде де мен үшін ол бір жетістік ретінде қарастырсам болады. Және де Уали айтып кеткенде бұл мектептің өзінде оның өзі жетістік деп ойлаймын. Негізі былай ғой, шынымен Уалихан айтпақша ауыз толтырып айтатында жетістік жоқ. Дегенмен осы ништан бөлек ортада жүрген кезде адам ретінде өз ойыңды жеткізу, ол ойыңды дәлелдеу, ода тұрудың өзі бір өнер екенін түсіндім. Және де осы мектеп қабырғасында жүрген кезде қай пән болмасын, өзіңіздің ойыңызды ашық айтып,
оған дәлелдер келтіру, ну, иметь свое мнение, соны үйретті маған мектеп. Соның өзі мен жетістік деп есептеймін. Жақсы, онда келесі сұраққа тағы да айта бар. Жақсы, осы бағытта біз айтып жатырмыз, мектептегі ең керемет ұстаздардың шәкірті болу, ол үлкен жетістік. Бірақ та осы мешітқа түскеннен кейін мен өз алдыма үш мақсат қойдым. Бірінші мақсат ол 10-шы сыныптан кейін қызыл аттестат алу. Екінші мақсат ол мектепке түскен кезде мен жақсы өнерлі оқушыларды шетелге жіберетін жайлы ақпарат оқыдым. Сол себепті ол да менің бір мақсатым, бір арманым еді. Үшінші мақсатым ол алтын белгімді алу. Мен үш мақсатыма да жеттім және де оны жетістігім деп айта аламын. Тағы да бір сұрақ, мектеп өміріндегі ең үлкен қиындықтарыңыз қандай болды? Мектеп кезінде қиындықтар, осы мектеп бітіргеннен кейін ондай қиын емес болып шықты. Оның қиындықтар қандай болады? Мысалы үшін ертең ерте тұру, біріншіден шармативтарға дайындалу, МС-ке дайындалу бізге қиындық болатын, және қиындық болғанда қорқыныш болатын бізде. Дұрыс тапсыра алмай қалу, немесе балым жетпей қалады деген сияқты. Жалпы одан басқа бір қиындық болмаған шығар. Нариман айтпақшы, шынымен алдыда келе жатқан МС-ке дайындалу өте қиын болды. Оның үстіне біз карантин кезіне түсіп қалдық, және де әркім өзінше дайындалды. Сол кезде негізі көппен көтерген жүк жеңіл дейді ғой, жеңіл болады. Сондықтан бұл жерде көпшілік болып көтере алмадық барлығын бірге. Сондықтан өзіміз жеке басымыз дайындалғаннан кейін өз басым күйзеліске ұшырадым, стресс болды менде. Бірақ жаңағы машина вычисление дейді, осыдан кейін біраз жеңілдеп өз-өзіме қайтадан келдім деп айтсам болады. Маған бір кәдімгідей осы мектепте оқыған кезде қиын түскен жайттардың бірі, ол 11 сыныпта химия пәні болған шығар. Себебі 10 сыныпқа дейін мен олимпиадник бола отырып, 11 сыныпта алғаш рет химиядан 3-ке шығып қалған болатын. Соны өзімде түсінбей қалдым, қалай болып қалған. Ол кәдімгідей екі түрлі программа екенін түсіндім, яғни арасында үлкен бір карьер жатқандай. Сол жағы бір қиындық болды, бірақ та оны да енді білім немен қазғандай дейді ғой. Сөйтіп көтердік. Есте алған бір қатты қиындықтар сол болған шығар. Уәлихан сөзіне қоса кетсем, негізі Уәлихан химия қиын болды деп айтып жатыр. Ол шынымен қиын болды, себебі ол бізді болашаққа дайындады. Қазір мен химия биология пәндерін тереңдетіп оқығаннан кейін мектепте алған білімдерім маған өте қатты көмектесіп жатыр. Және де осы кезде сол химия пәнінің мұғалімдерінің барлығына рахмет айтқым келеді. Қазір маған ол білімдер өте көмектесіп жатыр. Негізі расында да қазір мектеп кезінде мысалы көптеген балалардың былай айтқанында естимін, жазғанында көремін. Мысалы осындай қиын программаны не үшін оқып жатырмыз, оны бәрібір де университетке келген кезде оқимыз ғой деген бір әркім өзін ойлайды. Алайда бір нәрсе қосқым келіп тұр. Оны қазір оқығанның бір жақсы жері, ертең университетке барған кезде мысалы бізбен қатарда кәдімгі жалпы білім беретін мектептерден түскен балалар бар. Алайда бізде мысалы оларға қарағанда былай қатты бағаларымыз 100 балл системада қатты кем түспейді. Біз мысалы әркімде өзінің гранты болса, біз ол грантты былай жоғалтпайтын неміз, әрдайым мүмкіндігіміз бар. Мәселен, біз оны кезінде мектепке өтіп кеткеннен кейін қазіргі кезде университетте оны қатты терминологиясына келген кезде немесе көптеген структуралық функционалдық бөлімдерге келген кезде бізге мысалы осы бір пәннен, осы бір сабақтан түсінігіміз болғандықтан кейін оны ары қарай алып кету оңайырақ. Сол себептен де көп сөйлемей оқыңдар деймін ба, не деймін. Шынында да бұның бәрінің пайдасы тез, сол себепті де мұғалімдер сіздерге қандай қиын тапсырма бермесе де соның бәрін орындауға тырысыңыздар.
Келесі сұрақ тікелей эфирден келген сұрақтар. Оқу өтейін. Какой школьный учитель оказал на вас наибольшее влияние и почему? Айта кетсеңдер. Менде ондай екі мұғалім болды деп айта аламын. Біріншісі Нұрым Вагилович, ол бізде 8-ші сыныптан 10-ші сыныпқа дейін биологымыз болған. Шын айтайын, осы мектепке түскен кезде мен биологиядан өзім бұрын мектебінде мықты бала болған жоқпын. Мен физмат мектебінде оқығанмын, сол себепті көбіне физика, математикаға көңіл бөлгенмін. Сосын осы мектепке түскен кезде биологияда әсіресе ең жек көретін тақырыптардың бірі ол жануарлар болатын және өсімдіктер болатын. Алайда Нұрым ағайдың несінде мысалы сол кісіде ұнайтыны ол сабағын жүргізу әдеті. Кәдімгі мынау айтқанды қайталап бересіңдер деген ондай системасы жоқ. Яғни кез келген сабақты қызықтыра білетін. Сол арқылы маған биология деген құлшынысымды арттырды. Және екінші мұғалімім ол Қайырбек ағай, ол химия пәнінің мұғалімі. Бағана айтқандай 10-ші сыныптан кейін менде бір химия мен сияқты қиыншылықтар туындады. Алайда Қайырбек ағайдың бір жақсы жері ол балаларды ешқашан бөлмейтін. Мысалы, сен жақсы оқисың, сен жаман оқисың деп. Бәріне бірдей тапсырма беретін және бәріне бірдей алға итермелейтін. Соның арқасында біршама химия пәнінен алға ұмтылдық. Біз Альбина екеуміз бір сыныпта оқыдық, жаңа айтып кеттім, және де бізде ең есте қаларлық мұғалім ол Насихат ағай шығар, математикадан беретін Насихат ағай. Негізі ол ағай бізді қинап та алатын, бізбен ойнап та жүретін, сондықтан да бір есте қалған шығар. Бізбен мұғалім мен оқушы ретінде емес, бізбен өзінің досы сияқты, сырласы сияқты әңгімелесетін, бізбен сабақ берген кезде де сол тәжірибені қолданатын. Және де осы 11-12 сыныптарда университетке дайындалып жүрген кезде бізді қолдап, әрдайым бізге өзінің кеңесін беріп, ақылын айтып отыратын. Сол есте қалғаны сол. Мен үшін ең есте қалған мұғалім ол Әйгерім апай болатын, математика сабағынан берген. Басында мен математика сабағын мүлдем жақтырмайтын, себебі ол жақтағы есептер өте қиын болады мен үшін. Бірақ та Әйгерім апай өте түсінікті әрі түсіндіретін, яғни және де мысалы көбісі біз білетіндей үй жұмыстарын орындамайды ғой, бірақ мұғалімдер үнемі айтады орындаңдар деп. Бірақ Әйгерім апай мүлдем өзгеше болатын, яғни үй жұмысын берген кезде де біз өзіміздің, яғни совесть дейді ғой, солай орындайтынбыз. Яғни өзіміз сол үй жұмысын орындап, апайға тексертіп, кейін осылай сабақ бізде өтетін, яғни кейін сабақтан кейін үнемі чек-бейте жасайтынбыз, яғни көптеген воспоминаниялар осы Әйгерім апаймен өткен болатын. Менде мектепте маған әсер еткен мұғалімдердің екі мұғалім болған болатын. Бірінші информатика пәнінен беретін Гауһар Рахатовна 9-ші сыныптан 11-ші сыныптың бастан берген болатын бізге сабақты. Сол Гауһар апаймен бірге мен информатика пәні бойынша өз қызығушылығын ашқан болатын, және де сол сала бойынша өзіме керекті енді көптеген мәліметтерді біліп алдым. Және де екінші мұғалім ол жаңағыдай менің бойымдағы жаңағыдай бұрын қатты ұялатын, ұялшы сезімді кішкене басуға және де елдің алдында сөйлеуге жаңағыдай әсер берген біздің география сабағынан мұғалім болатын Перизат апай, келіспесем Жанұзақова Перизат апай. Өте күшті кісі, әрбір сабағында әрбір адамның жаңағыдай өзінің айтатын сөздерін немесе ойларын дұрыс жеткізуге көмек беретін. Және де сабақтан тыс өзі жаңағыдай әртүрлі тематикаға спич жасайды, яғни библиотекада немесе библиотекада бір-бірімен жиналып, әрбір тема бойынша сабақтан бөлек жаңағыдай тема бойынша сөйлейді. Және де сол кезде бізге жаңағыдай сөйлеу манерасы бойынша және өз ойын жеткізу бойынша қатты көмектескен болатын. Негізінде мұғалімдерді бөліп, мына ағай күшті, мына апай күшті, бұның тактикасы мықтырақ деген сияқты маған өте қиын болады.
әрқайсысын сипаттау. Себебі әрбір мұғалім өз ішінде ерекше. Мысалға, мен мынандай оқушылардың қатарынан болғанмын, бір тақырыпты түсінбесем, ол мұғалімге барып, түсінгенше 10 рет сұрасам, 10 рет жауап беретін. Маған өте сынды мұғалімдер түсетінді. Сол себепті мен бір нәрсе түсінгенше, одан барып сұрай беретінмін. Сол себепті біріншіден мұғалімдерге, маған сабақ берген ұстаздарға алғысымды білдіремін. Барлық ұстаздарды бірдей көзқараспен, барлығын бірдей жақсы көремін. Екіншіден, осы психологиялық тұрғыдан әрдайым қолдау болып жүретін кураторларымызға және де жатақхана меңгерушілері, тәрбиеленушілеріне алғысымды білдіремін. Мен толық кетсем, яғни Мейрамбек ағай, Насихат ағай, Қайырбек ағай, Рақымжан ағай бейден жақсы мұғалім. Барлығы да жақсы, бәрі де жақсы түсіндіреді, бәрін жақсы жеткізеді балаларға. Сол себептен ешкімді бөліп жармаймыз, барлық мұғалімдерге алғысымызды білдіреміз. Тамаша, жақсы. Тағы бір сұраққа берейік, сосын сіздермен кішігірім бір ойымыз бар, соны ойнап өтеміз, соған дайын болыңыздар. Бір сұрақ қойып өтейін. Егер де сізді сағатқа алып қайнатырсаңыз, мектеп кезінде қандай 3 қателік жібермес едіңіздер? Бұл сұрақ өте маңызды деп ойлаймын қазіргі біздің оқушыларға. Негізі өзім жатақханада тұрдым. 5 жыл тұрдым. 5 жыл ішінде шынымды айтсам, комнатаға кіріп алып, ешқайда шықпайтын. Яғни бізде спорт залда әртүрлі сабақтан кейін әртүрлі нелерге барсақ болады. Волейбол, баскетбол, тренажерный зал бар, би залы бар. Соның шын айтсам, былай толықтай 5 жыл ішінде дұрыс бәрі қолданған жоқпын. Мүмкіндікті яғни өткізіп алдым. Сол себептен осы бірінші қателігім шығады, кішкене ұялшақтық, пессимист дейді ғой, яғни сондай болғандықтан сол деп ойлаймын. Осы мектепте оқып жүргенде Альбинамен келсем, мен де жатақханада тұрғанбыз, екеуміз бір бөлмеде тұрдық. Негізінде сабақ деп әрдайым өзімізді білмеймін, өте загруженный адам сияқты ойлайтынбызды, сол себепті ешқандай кружоктарға қатыспайтынбыз. Сол жайында өкінемін. Спорт секцияларға баруға болатын еді. Осы жайында өкінемін. Екінші өкінетін нәрсе, ол мен осы ешқа келгенде тек қана оқимын, тек қана оқушыға жүрмін, басқа маған достар, қасымдағы адамдар олар маңызды емес деп ойлайтынмын. Ол бірінші жыл ғана тек. Одан кейін өзіме жақын адамдар, өзіме жақын достар таптым, өзімнің сол жайында қателескенімді түсіндім. Үшінші қателік, ол мен тек қана сабақты ойлайтынмын. Тек қана сабақ. Себебі 8-ші сыныптан бастап басқа да тілдердің курстары болды, мысалы неміс тілі, француз тілі, робототехника деген сияқты. Мен ол кезде тек қана сабақ жайында ғана ойладым. 9-ші сыныптан бастап, тек қана сол уақыттан бастап мен проекттермен айналыса бастадым. Ол кезде уже түсінген едім, что сабақты оқи бергеннен және де сабақты оқып жүріп, тағы да басқа да бағытта даму, екеуін қатар істеуге болатын нәрселер екенін түсіндім. Сол себепті жан-жақты дамыңыздар. Ең бірінші Валерий сөйлеспейтін. Жалпы мектепте жасаған қателіктерден аса көп емес, ештеңе өзгерткім келмейді деп айтса да, бірақ кейбір кездерде өз қолымды басуым керек деген сияқты. Мысалға, оның бәрі қазіргі кезде кейбір сабақтардан оқитын да заттар бар, керек емес деп ойлаған заттарым бар. Қазіргі таңда университет кезінде өзіме қайтып келіп жатыр. Кезінде сабақ, мектеп кезінде осыны қарау керек, осы бет қарай салу керек, мына берген парақты оқи салу керек деген олар туындап жатыр қазіргі кезде. Менде ғана шабылшы. Мен нақты өкінетін бір 3 шартым бар. Біріншісі сол тілдерге қатысты. Енді 8-ші сыныптан неміс тіліне жазған болатын, бірақ сосын балалық пен ол курстан кетіп қалам. Сөйтіп тастап кетіп едім, неміс тілі маған керек жоқ деп түссем бір әйтеуір қайда болса да Германияға түспеймін, Америка, Канада, Англия тап жаққа кетіп қаламын деген оймен ағылшын тілін ғана оқып жүргем. Бірақ ақырында тіпті осы Қазақстанға түскеннің өзінде қайдан кейін медицинский университетке түстім. Сол жерде бізге 3-ші тілді ағылшын тілінің орнына бізге неміс тілін қойып тастады. Қазір енді
бар қиыншылықты бізге латын тілі емес неміс тілі тудырып жатыр. Сол бірінші өкінетін затын неміс тілін тастап кетуі. Екінші өкінетін затым кезінде Нұрым Вагилович программадан тыс бір тапсырма беретін әрдайым. Анатомияны оқып жүрген кезде кез келген заттың бір латынша атын жаттап келіңдер, өздеріне керек болады деп айтып жүретін әрдайым. Сол уақытта. Алайда информатикада, соматикада сұрамайтын Нұрмағай өзі айтатын, сендерге керек болады, оқысаңдар оқыңдар, оқымасаңдар оқымай қойыңдар. Сол уақытта хотя бастамасын бір нәрсесін жаттап қою керек еді. Сонда мүмкін осы бірінші семестрдегідей қиналмайтын едік университетте. Сосын үшінші бір өкінген затым ол технологияға байланысты. Бір олимпиадаға барған кезде программированиядан жюри мүшелерімен бір аптадан кейін бір кішігірім конфликт өтті. Кішігірім емес, кәдімгідей үлкен конфликт болды проектке байланысты. Содан кейін былай технологияға деген өзімнің ынтам жоғалды. Жалпы технологияда программированиямен айналысамын деген. Мүмкін сол уақытта тастап кетпесем, қазір инженериядан шығатын шығар едім. Ол жағын білмейміз енді. Әйтеуір осы өкінетін жатым бар. Менің ең басты осы үш өкінетін затым. Бірінші, ол біздің Назарбаев зияткерлік мектебінде мектептегі мұғалімдер өте ерекше өздерінше. Және де әркімнің өз историялары бар. Мен егер 5 жыл бұрын оны білген кезде мұғалімдермен көп сөйлесіп, олармен бірге көптеген историяларды білуге асығатын едім. Яғни өздерінің тәжірибесімен бөліседі, және де тағы көптеген историялармен бөліседі. Келесі зат, ол мысалы біздің мектепте музыка сабағы бар. Яғни сабақ дегенде бізде элективка болып келеді. Мысалы 7-ші сыныптарда домбыра сабағы ол ең басты сабақтардың бірі болып келеді. Сол себепті егер оны 8-ші сыныптан бастап білетін болсам, пианино, домбыра курстарына қатысатын едім. Және де тілдер, яғни айтып кеткендей, Нариман, Жанеля, Альбина айтып кеткендей, осы егер тілдерді де меңгеруге осы егер тілдерді білу, яғни ешқашан артық болмайды. Сол себепті, мысалы бізде жапон тілі бар, итальяндық, испанский, көп тілдер бар, яғни осыларды меңгеру мен үшін ертерек бастағанда өте жақсы болатын еді деген ойдамын. Мен жалпы қайталамай қорытындылап кетейін. Бұл жерде барлығымыздың қателігіміз сол мектептегі уақытты дұрыс қолданбағанымыз сияқты. Себебі былай қарап тұрсақ, университетте бізде арнайы уақыт бөлінбейді ондай саморазвитияға, ал мектепте болса бізде пәндерден бөлек элективті курстарға, өз-өзіңді дамытуға арнайы уақыт бөлінеді, ал біз ол уақытты қолданбадық. Және бұл тек біздің емес, жалпы барлығының қателігі осы сияқты. Сондықтан алдарыңызда мүмкіндік жатқан кезде, болған кезде соны қолданып, өздеріңіздің дамуларыңызға, өздеріңіздің болашақтарыңызға бір жақсы болатындай бір қадам жасауды ұмытпаңыздар, соны бағалаңыздар. Болды, тамаша. Онда бір Сергей Тусанмен кезек берейін, Сергей олайын ішкен, азды. Алишер, көріп тұрға барды да? Жақсы. Онда былайсақ, қазір екі топқа бөлінейік, 3 оқушыдан, 3 түлектен бөлінейік. Сосын сіздерге ойын шартымен таныстырып өтейін. Ойын шартында берілетін сіздерге дисклар болады, өздерінің алдарыңызда. Және де сіздерге әр топқа 4 шариктер беріледі. Яғни бір ғана қатысушы ғана қатысады. Кезектесіп ауысып тұрсаңдар болады. Уақытқа ойнайтын боламыз. Кім бірінші білді, кім бірінші аяқтай, сол топ жеңіске жетеді. Түсінікті ғой, жақсы екен. Бір-бірінің үстіне қою керек. Ал берілген дискіні, яғни шариктар тұрған шарикпен бірінің үстіне бірін қойып шығу керек. Яғни пирамида сияқты, қазір пирамида танымау керек, ал 4 шарик
иә үстіне қоясыздар. Бірінің үстіне мына шарикті яғни дискіні қойып, оның үстіне шарик, оның үстіне диск, оның үстіне шарик. Бірінің үстіне бір қоясыздар. Яғни құлап қалмау мақсат. Түсінікті ғой? Егер құлап қалса, онда ауысып кезектесіп жасасаңыздар болады. Жарай ма, иә? Жақсы. Онда кім шығады бірінші топтан? Ұлдар? Жақсы. Ұлттың жолы ұлы деген бар. Ұлттың жолы ұлы жол дейді. Окей, Уали. Сонда бірінші диск қоямыз, шарик қоямыз. Иә. Диск, енді бірнеше диск өзің білесің, қалай қоятын. Мақсат ең бастысы 4 шарик тұру керек. Бір-біріне келіп. Жарай ма? Жақсы, мен енді қазір уақытқа уақыт таймер қояйын. Иә, дұрыс солай. Қазір мен уақыт қоямын. Так, 1 минут уақыт жетеді деген ойдамын, иә? Егер келесі қатысушы қатысқан кезде, оған тағы да 1 минут уақыт береді. Жарайды ғой, иә? Ал егер асықпаймыз. Жақсы. Ал дайын болса, 1, 2, 3 кетті. Түгілі жоқ негізінен. Құрастырғандар бар шыны керек. Ал, дайынсыздар ма? 1, 2, 3 кеттік. Жақсы, бір кішкене осындай сергіту сәті болады енді. Отыра бергенде. Жақсы, енді сұрақтар тағы да толассыз келіп жатыр екен, сол сұрақтарға кезек берейін. Енді түрлі сұрақтар, енді так, тағы да орысша сұрақ, орыс тілінде екен сұрағымыз. Расскажите о 3 самых любимых книгах, которые помогли вам в учебе или развитию вашей личности. Почему именно они дейді? Я фоткать. Айтайық, қандай кітаптар? Енді мектеп кезінде бүкіл 12-лер ұнататын бір не болған кітап. 11-12 сыныпта бәріміз кәдімгідей сол кітапты бірінші бетінен бастап соңғы бетіне дейін оқитынбыз. И әрдайым бір тақырып қайталанса, сол кітапты қайта оқи бересің, есте сақтау деген жоқ. Ол Chemistry A-Level деген Кембридждің кітабы бар, және биологияның турасында кітабы бар. Үшінші кітап деді ма?
жоқ, енді үшінші кітап өзіңнен болсын, менің бір осы өмірге деген көзқарасымды ауыстыратын, сосын Қазақстанға деген өз көзқарасымды ауыстыратын бір кітап болды. Ол Балаклавское шоссе, яғни Бауыржан Момышұлының айтылған сөздерінен жазылған кітап, соғыс заманындағы. Сол кітап өз басына қатты ұнайды. Уәлиханға келісемін. Жалпы қазіргі университетте алып жатқан білімдердің барлығы сол 11-12 сыныпта оқыған, химия, биология пәндерінен оқыған кітаптарға құрастырылып жатыр, соның ішінде фундамент сияқты болды. Ал басқа одан бөлек әдебиеттен айтатын болсақ, қазақ әдебиетінен Төлен Әбдіковтың «Парасат майданы» кітабын оқысаңыздар болады. Ол кітап негізі философиялық түрде стильде жазылған ғой. Ол жерде өмірде жаңағы жақсылық пен жамандық, ізгілік пен зұлымдық, өтірік пен шындық сияқты тақырыптар жақсы талданған, және де ол жерде бірден былай айтады ғой, автор не привязан свое мнение. Ол жерде ол екі жақты да талдайды, жамандықты да жақсылықты да талдап, оқып жатқан адамға өзі қорытынды жасайтындай қылып, өзіне бір нәрсе түйетіндей, сондай қылып соңын қалдырған. Сол кітапты оқуға кеңес беремін. Сұрақ орысша қойды, орысша жауап беру керек па? Да, не, қазақша өзіңіз бесті қайтында. Қазақша, орысша келмесін, ағылшынша тағы айтылатын болса, қосылатын болса. Жалпы физика пәні бойынша бізде кітап болды, арнайы мысқа дайындалатын сөйтіп отырып сыртында Бижанов атты. Талдықорған қаласының 2 жылындағы физика мұғалімі өз сондай кітап шығарған болады, сборник жаңағыдай. Тек қана бәрі қысқаша формулалар, жаңағыдай теориясы, мыске келетін сұрақтардың бәрі сол жерде болады. Сосын математика сборниктар шығар. Сосын тағы да бір кітап айтсам болады. Пауло Коэльо «Алхимик». Өте қызықты кітап. Сол кітапты оқу ынтам соншалықты үйге барғаннан кейін барлық үй жұмысын жазып тастап, сол кітапқа жүретін. Сондықтан да өздеріңізге бір қызықты кітап тауып алсаңыздар, өздеріңізге жаңағыдай мақсат қойсаңыздар болады. Мысалға, қазір үй жұмысын мен жасап тастаймын, содан кейін мына кітапты міндетті түрде оқимын деген сияқты. Әрбір жалпы фантазия болсын, немесе философия бағытында болсын кітаптарды оқу әрбір адамның кругозоры дейді ғой, кругозор расширяет. Сондықтан да барлықтарыңызға кеңес беремін. Тамақтан бөлек те жалпы кез келген бір өздеріңіз ұнайтын кітапты оқысаңыздар болады. Негізінде сабақтан бөлек міндетті ол кітап оқу, себебі жаңа бағана осыны келгеннен айтып жатырмын, жан-жақты дамыңыздар деп. Я осы Бижанов, Коэльо кітаптары өте пайдалы, алайда мен тағы бір айтып кететін маңызды кітап, және де осы адамды тұлға ретінде қалыптастыруға көмектесетін ол 7 навыков высокоэффективных людей Стивен Коvéдің кітабы. Негізінде ол кітап өте жақсы жазылған, тіпті оны тек жай ғана әдебиет ретінде оқу емес, былай мектептің программасы ретінде қарастырған жөн деп ойлаймын. Қалай айтсам болады, ол әрбір жастың болашаққа қадам жасаудағы ең маңызды құрал деп айтқым келеді, рекомендация ретінде. Одан бөлек осы мектепте біз оқитын литератураның барлығы тек қана осы қазақ тілде мәтін талдау, әдебиеттен мысалы мазмұн айту, онымен шектелмейді. Ол жерде әрбір оқыған литератураның өзінің мәні бар. Мысалы 9 сыныпта оқыған Ұлпан, Махаббат қызық молжыздар, 100 кітаптың тізіміндегі барлық кітаптар ол тек қана осы тілдеріңізді, сауаттылықты дамытпайды, ол тұлға ретінде қалыптасуға көмектеседі. Сол кітаптарды ұсынамын. Жақсы, бармады айтып қойыңыз. Аха. Жалпы, былай қарап тұрсақ, 100 кітаптың ішіндегі кітаптардың барлығы біздің тәуелсіздікке дейін көбінесе жазылған кітаптар, және де олар сәйкесінше сол кездегі тарихқа сәйкес келеді. Ал қазір тәуелсіздіктен кейінгі алған кітаптардың бірі ол Оралхан Бөкейдің «Атау керек» кітабы, романы. Сол жалпы оқысаңыздар, сол жерде ол 90-шы жылдар, 2000-ші жылдардың басындағы қоғам, енді барлығы неден басталғанын содан білуге болады. Ол кездегі адамдар қандай, жалпы сол жерде сипатталған қоғам қазіргі де қоғамға сәйкес келеді. Сондықтан оны оқып, егер де өз елімнің азаматы, патриоты деп өздеріңізді есептесеңіздер, сол кітапты да оқуға кеңес беремін.
Жақсы. Тағы да бір сұрақ артынша. Мындай сұрақ келген екен. Хотели бы вы совмещать работу и учебу? Если да, то почему? Бар ма араларыңызда жұмыс жасау, оқу жатқанда? Иә, мен қазір мысалы оқып жүріп, жұмыс істеп жүрмін. Жұмыс істегенде ол ағылшын пәнінен, яғни онлайн мектепке кірдім. Сабақ беремін кішкентай, beginner, elementary, енді оқытушы адамдарға. Яғни үйде отырып онлайн сабақ бересің, ешқандай сен өзінің сабағына кедергі жасамайды. Я сондықтан екеуін осылай егер үлгеріп жатсам, онда әрине жұмыс істегенге деген ынтам болып тұрса, істей берсем болады. Яғни мысалға өзім былай қарап отырсам, жұмыс істеп, оқып, соған қоса ағылшынды өзім де дамытып жатырмын. Кішкене енді біз карантинда көп болдық, 12-ші сынып соңында көп ағылшын ұмытып қалдым, сол себептен өзімде ағылшын кішкене жаттықтырып, басқа балаға өз білетін бәрін үйретіп жүрмін. Осы жаздан бастап мен көп жұмыс істедім. Репетитор ретінде физика, химия пәндерінен, репетитор ретінде математика, барлық осы ништағы алған білуім маған сол жылы өте қатты көмектесті. Және августта бізде сабақ басталды. Сабақ пен жұмысты сол кезде қатар алып жүретінмін. Ол кезде тіпті тамақ ішуге де уақыт болмайтын. Менде аптасына 30-40 сағаттай жұмыс жасайтын. Маған өте қиын болды. Себебі оқудан да үлгерім жақсарту керек болды, және де жұмыста істеу керек болды. Және де осылай мен октябрьге дейін осындай жолмен сабақ пен жұмысты араластырып жүрдім. Октябрьге дейін осылай жұмысын жалғастырдым, және де одан кейін қатты ауырдым. Сол себепті сіздерге кеңестерім оқу мен жұмысты совмещать ететін болсаңыздар, онда баланс болу керек арасында. Себебі жұмысқа да, демалуға да, сабаққа да барлығына да уақыт бөле алсаңыздар, онда эффективті адам ретінде саналасыздар. Ал қазіргі кезде мен әлі де жұмыс істеймін, бірақ фортепиано сабақтарын өткіземін, математикадан өзімнің аз оқушыларым бар. Бірақ та нагрузка айтарлықтай бірінші семестрде ала үлкен. Сол себепті арасында баланс табуларыңызды кеңес беремін. Жалпы мен қазір оқудан бөлек банкте жұмыс жасаймын, банк центр кредитте, отдел по розничному бизнесу. Мектеп кезінде де біз қызықты бір оқиға айтып кетейік. Бір рет Уәли екеуміз айтып екеуміз бір рет сабақтан қашып кеткенбіз, таңғы сағат 7-де. Сұранып кеттік, сұранып кеттік. Официально сұранып кеттік. Суббота емес? Жоқ, суббота емес. Ол кезде мына президент жүрді. 7-де сұранып кетеміз сабақтан екеуміз. Енді сол күні сұранғанның себебі болды өзінде. Оны мектеп администрациясы түсінді. Жалпы бұның бәрін бастамасы 11-ші сыныптан болды. 11-ші сыныптың жазында мен аудармашы болып істедім. Сол уақытта ЮНИСЕФ-те мистер Эндрю деген несі болған меңгерушісі бір департаменттің. Ол мені білмеймін бір неде афғандықтар мен қазақтардың арасында бизнес кездесуде байқап қалған. Содан бері мен сол кісіге жұмыс істеген болдым, сол кісінің аудармашы болдым. Содан бері сол кісі арқылы мен қазақстандық ірі бизнесмендерге шықтым. Олар осы Қазақстанға сухофруктар мен және жалпы осы Қырғызстаннан, сосын Ауғанстаннан келетін завоз продуктов дейді ғой, соларға жауап беретін адамдармен жұмыс істедім. И олар әрдайым 6 ай сайын көптеген конференциялар мен сосын выставкалар ұйымдастыратын осы Алматыда түрлі нелерде, ательелерде. Сол жерде мен кімдердің аудармашылардың директорысы болғам, және де жалпы менеджер внутренних дел, соның көмекшісі болғам. Сол уақытта бір рет Нариман мен сосын Радан деген қыз болған. Енді әркімнің өзінің бір себебі болды, аяқ астынан ақша табу керек болған. Сол уақытта оны кураторға түсіндіріп, мысалы, маған өз басыма сол күні квартплата төлеу керек болған. Сосын Нариман мен Радан өздерінің себептері болды. Сол уақытта администрациядан сұранып, куратормен бізді сол күні сабақтан босатқан.
сол конференцияны атқарып сол күні айлығымызды алып тағы кеткен болатынбыз. Конференцияда жүрген кезде жалпы ауылдың басқарушының қай кісі келеді? Бір кісі келген болатын. Ал біз ана жерде мектептен келіп тұрмыз ғой. Үстімізде костюм, галстугын шешіп келеміз. Келіп бізге деді, сендер не ішті оқисыңдар ма? Біз айтамыз, иә, біз іштанбыз дейміз. Сабақ қайда дейді. Негізі біз сіздерді осы мектеп кезінде жұмыс істеңде және сабақтарынан басқа бір сабаққа кедергі жасайтын іс-әрекеттерге бардыңдар деп сіздерді итермелеп жатқан жоқпыз. Бұл біздің өзіміздің өмірімізден болған жайттардың бірі. Сол кезде шынында да бір қиыншылық жағдайлар болған әркімнің басында осы үшеуміз. Сол себептен де осындай іс-әрекетке бару керек болды. Алайда ол сабақтан қашу керек деген сөз емес. Қоса айта кетерім, сол күні жіберіп алған сабақтарды біз келесі аптада қосымшаларға барып жүріп істедік. Қайта оқыдық. Жақсы, енді тағы болса, күйзеліске ұшыраған кезде, күйзеліспен қалай күресесіздер? Күйзеліспен ба? Стресс ситуация болған кезде. Бұны қазір сен тоже медицинаға отырсың ғой, иә? Қазір медицина университеттердің адамдар жасап береді. Жалпы, Валиханмен келсем, медицина саласында оқып жатқаннан кейін, ол сен адам өміріне жауапты болғаннан кейін ол салада оқу өте қиын, және де саған үлкен жауапкершілік ауыртпашылық салынады. Сол кездерде енді шынымен күйзеліске ұшырайды, яғни мен мамандығымды дұрыс таңдадым ба, әлде дұрыс таңдамадым ба, жалпы мен не істеп жүрмін деген сияқты сұрақтарды өзіме жиі қоятын болдым соңғы кездері, бірақ кейіннен негізі бар ғой, осындай күйзеліске ұшыраған кезде өзіңнің ішінде ештеңе сақтамау керек екенін түсіндім. Барлығын шығарып, я болмаса жаңа туысқандарымен, ата-анаң бар, солармен сөйлесіп, немесе қазір психологтар көп психологтармен сөйлесу керек. Солай бастысы күйзелісті іштеріңізде сақтамау, ауырған ауруын жасырған адам өледі дейді ғой. Сондықтан өздерің ол да бір ауру түрі шығар, ауруларыңызды іште сақтамаңыздар, жасырмаңыздар, онымен әрдайым бөлісіңіздер. Иә, солай. Маған өз басым күйзеліспен бір күресуде сол күйзеліс туралы ойлар көмектеседі. Яғни енді айтады ғой, мысалы жауда сол Волоколамское шосседен бір оқиға, яғни бір солдаттың досын өлтіреді оның көзінде. Сонда жылап жатқан кезде оған келіп командир айтады, сен оны жылағаннан сен оның өмірін қайтара алмайсың, керісінше сол адамды өлтірген немістерге қарсы күшін көрсет, соған күшіңді бер. Себебі жылағанмен ештеңе кетпейді, және күйзеліске түскенмен сенде ештеңе ауыспайды. Осы ой көбіне көмектеседі, яғни енді депрессия дейді, сосын күйзеліске түсіп жатқан кезде, яғни осы мен қазір жынданғанмен мен тек қана өзімнің нервный клеткаларымды ғана өлтіремін, одан басқа ешқандай пайдасы жоқ. Керісінше осы, яғни егер белгілі бір мәселе болса, ол мәселе туралы сен жылағандан ол мәселе шешіле қоймайды. Сол себепті бірден де шешімін ойластыруға көшетін бір көмегі бар осы күйзеліс туралы ойлар. Негізінде мен де күйзеліске тап болдым. Қазір түсінемін, барлықтарымызға қиын, барлық оқушыларға қиын дистанционды оқуда 4 қабырғаның ортасында қамалып отырып, әрдайым ұйқыдан тұрғанда бір нәрсе, жатқанда бір нәрсе, әрдайым оқу, оның барлығы адамның эмоционалдық тұрғыдан көңіл-күйіне қатты әсер етеді. Негізінде депрессия қазір өте танымал проблема. Әлемде айтады статистика бойынша 150 миллион адамда депрессия бар деп. Бірақ та оның шығу жолдары бар. Қазір мен сіздерге психологтардың кеңесін айтып кетсем, адам әрдайым бір ортада отыра берсе, ол ешқандай оған причина болмаса да ол күйзеліске түсіп кетіп қаупі бар. Сол себепті бірінші емес, ол әрдайым мысалға бір ортада отырсыздар, біраз уақыттан кейін далаға шығып серуендеп келу, адамдарды көру, жан-жақта зерттеу, мысалға жан-жаққа қарау, оның барлығы адамның миын басқа нәрседен екінші нәрсеге внимание аударуға көмектеседі. Ол да депрессиядан шығудың бір жолы болып табылады. Екінші нәрсе, ол мүмкіндігіңізше мысалға бір үйде боласыз ба, келесі аптада басқа туысқандармен немесе қалада басқа да
үйлеріңіз болса, сондай жерлерде уақытты көбірек өткізуге кеңес беремін. Үшінші, ол мысалы қалада көп библиотекалар немесе тағы да басқа сабақ оқитын жерлер, кафе сияқты сондай орталықтарда уақыттарыңызды көбірек өткізіңіздер, себебі адам бір бөлмеде отыра берсе, бір ойда ғана болса, ол человек может потеряться в себе, то есть ол қазір сіздерге байқалмағанымен біраз уақыттан кейін оның салдарын байқай бастайсыздар. Адамның көңіл күйі тез ауыса бастайды. Тағы да не айтсам болады, адамның бұрынғы қызықтырған нәрселері қазіргі кезде қызығушылық тудырмауы мүмкін, сол себепті тұрған орталарыңызды ауыстырып тұру керек. Құрметті студенттер, рахмет сұрақтарыңызға. Енді алтын уақыттарыңыз бөліп, шақыртуымызды қабыл алып, өздерінің осында оқыған мектептеріне келіп, шақыртуымызды қабыл алғаныңызға рахмет. Енді кезекті сөз кезегін, соңғы сөз кезегін мектебіміздің директорының тәрбиешілеріне орынбасар қыздар Бекболат Төлеуқызына беріліп отыр. Құрметті біздің түлектер, міне бүгінгі алтын ұяларыңызға тағзым жасап отырғандарыңызға, алтын уақыттарыңызды тауып, бүгін мектепке келіп, 1,5 сағат 100-ден аса бала сіздерді тікелей эфирді сұхбаттасып, әрқайсыңыздың ойларыңыз өте құнды болды. Біз мұғалімдер тарапынан, әкімшілік тарапынан алғысымыз шексіз. Әрқайсыңыздың айтқан кеңестеріңіз, осы 5 жыл, 4 жыл, 6 жыл осы мектептің қабырғасында қанша білім алдыңыздар, қанша білімнің артында еңбек тұр. Сіздер барлықтарыңыз қазір біздің, былай айтқанда, біздің де жетістіктеріміз дерсіздер деп айтуға болады. Себебі әр білімнің артында еңбек тұр. Осы еңбек, әртүрлі құндылықтарды айтып кетіп жатырсыздар. Кітапты қалай оқу керек, неге көңіл аудару керек, арасында күліп те алдық, ойнап та алдық. Осындай қызықты 1,5 сағат уақыт қалай өтіп кеткенде білмей қалдық. Енді бүгінгі заманға сай көріп отырсыздар, бірден осы жердің бәрі толып бала отыратын еді. Бірақ біз оны тікелей эфирде Teams платформасында барлық балалар өздерінің көкейінде жүрген сұрақтарын бәрін сіздерге беріп, әрқайсысы өзіне керек нәрсені алды деп ойлаймын. Ал өздеріңізге осы мектепке келуді ұмытпаңыздар. 1 жыл өтсін, 5 жыл өтсін, ертең осы оқып отырған білімдеріңіздің нағыз керемет маман ретінде Қазақстанға, әлемге танымал тұлға ретінде қалыптастыруларыңызға тілек білдіргім келіп отыр. Әрқайсыңыз бізге жұлдызсыздар, президент, КВН, ғылыми, практикалық тұрғыда, ғылыми жобалар тұрғыда, спорттық тұрғыда, әртүрлі бағытта сіздер біз үшін, мектеп мұғалімі үшін сіздер біздерге жұлдызсыздар. Жұлдыздарыңыз жарқырай берсін. Былай айтқанда жолдарыңыз ашық болсын, жорыққанда жолдарыңыз ашық болып, биіктерден көріне беріңіздер деп айтқым келіп отыр. Рахмет. Енді біз әрқашанда сіздерді мектепте күтеміз. Осы мектепке тағзым ол бір рет қана болмасын. Қолдарыңыз бос кезде осылай келіп, жеке шықсаңыздар да болады, ол бір ғана іс-шарамен бітпесін деген ниет білдіргім келіп отыр. Рахмет сіздерге.